Bizden aramızda ara gidip kezdes turatın jağday. Birüler işkilgişken süydüp ölüp kalgan, onun canızı çıkaramız ba, yok ba degen engimi çıkart. Buğan ne deyimiz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kitaptan menin atın kezdetirgem jok. Bir adam maskünen boldu. Ol işkilik işet. Kolga tüset. Dürü vurat. Oğan dürü soğat. Bir üç günge 40 dürü. O 40 dürünge öyle koymak. Bosat cibiret ne? Biraz günce atıp keyin. Tağışı var, kola tüsüp kalat. Bırak ol Peygamberimizin altında oturup Resulümüzge kayda var, kızık nerselerini tavıp, enkimi aitip küldürüp oturup ekin. Alen öz maskünüm. Oğan bir sen namaz okudun be deyip jatkan hiç kim yok. Sol bir günü öldü. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğan canızı çıkart. Sürüp canızadan keyin Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu İslam'da Allahu alam 6. ma Müslüman. Ce yerde Müslüman bakın. Ye 5, ye 5, ye 6. Sol aittı. Bu lağnatı ne olsun şey işe bereken dedi. Lağnatı dedi, malğın dedi. Sonda Peygamberimiz ey sender onu malğın demendir. Vallahi dedi Peygamber hadiste. Vallahi. Ol Allah'ını sürüt. Allah'ın peygamberini sürüt dedi. Aval maskünüm. Ne deyimiz buna? Şunun için ondaylarga asa artık ketudun kajet yok. Allah itibarı özü keşirsin deyimiz. Sırt sonda inesine karab ona dozakıya bir denek deyip aytuğa olmaydı. Onu mağam Ziyavudun karekin aytıp etti. Ben Peygamberimizin dövründe artistlerde kuvalikke amaytın edi dedi. Oğan endi ne var? Turup atkan jeni bilgen. Men ol rivayat okam jok. Körmegen rivayatka mınandai dep közüm jetpese aytpayım. Osu öz negizi İslamning adebi de osu da. İyi. Bu bos adepti biz birüden estip alganda ayta bersek bolmaydı o. Özün okuyamasan, özün bir kitaptan körmesen, dürüst pa? Sol hüküm çıkar jere bersek bolmaydı o. Artistinde artisti var da. Birüler jatır yalış bilmeydi de. Endi. Birüler dombramdan. Mına keyingi jastardın arasında jaŋa aytkan sıyaqtı ançiler patva berip jür degen sıyaqtı. Şariğat aytıp jür degen sıyaqtı närselerdi.
Бұл кейбір жеңіл-желпі нәрселер болмаса, ауыр кетуге болмайды, қауіпті. Абдуллах ибн Зубайр радиаллаһу анху хадисті айтпай көбінесе бірдеңе деуге тартына деген. Оның айтқан сөзі бар. Абдуллах ибн Зубайрдың әкесі Зубайр исламдағы жойқын жауынгер баһадүр адам. Құрайшылармен Бәдір соғысында жекпе-жек шыққанда ана енді мұсылмандар ол кезде бірін-бірі біледі. Әулеттер бірін-бірі біледі. Мына Хашими, ана Абдари. Абдудар Хусайдың баласы Абдудар. Абдулар Манаптан тараған, Абдуманаптан. Абдуманаптан Хашим Абдумутталиб сөйтіп тарап кетеді. Сол мұсылмандар дені мұлар көбі Хашимилер. Аланары Абдарилер. Сонда біреуі жекпе-жекке шықты, атты. Оған ешкім қарсы батып шыға алмады. Тәуекел ете алмады. Сонда Зубайр ибн Ауам радиаллаһу анху мұсылмандағы жалғыз атты әскері соның аты екен. Сол атымен барып, ананы мүншай қасып, жерге аунатып жіберіп, секіріп бауыздап жіберді ананы. Сонда пайғамбарымыз Аллаху акбар деп жіберген. Міне сондай сол Зубайр өте жаңа қарулы кісі, жойқын адам. Неде Таиф ғазуатында, Таифтағы Сақиф, Хауазин нелері мұсылмандарға қарсы шыққанда бір жерлер, таудың бір қиырлар, бір жерлерін әскерлерді орнатып қойған. Сонда әскерлерге айтады, Зубайрды жолатпаңдар. Зубайрды мына жерге жеткізіңдер. Бәрі орға деген ғой Зубайрды. Сол Хазреті Абу Бәкірдің заманында Ярмүк шайқасында Зубайр болды. Византияның 240 мың әскеріне қарсы мұсылмандар 30 мың әскерімен шайқасты. Сөйтіп жеңіп шыққан. Жер жағдайы сондай болды да. Ал енді сол Зубайрдың баласы Абдуллах ибн Зубайр де баһадүр адам, өте күшті қарулы. Сол бірақ пайғамбарымыздың көзін көрген. Оның үстінде жаңағы бұл Абдуллах ибн Зубайрдың анасы Асма Хазреті Абу Бәкірдің қызы. Ал енді мына жағы жойқын қарулы адамның хадисті пайғамбарымызды көрген хадис айтсаңшы айтқысы келмейді. Сөйтіп әжрауукум алал фатва, әжрауукум алан нар. Фатуаға жақындарың дозаққа да жақынырақтарың деген жауап бар. Білмей бірдеңен деп қойсаң құдай ұрады ғой. Соның үшін бұндай нәрсенің негізі сақтану керек. Құдай ұрып қалады. Құдай өзі адастырмасын дейміз ондайларға. Білмейтін нәрсеге не керек бар?